жас спортшыларға жігер сыйлаған Супербол жобасы. Қымбатты көрермендер, расымен де теңдесі жоба деп ойлаймын. Енді дәл қазір осы жобаның қатысушысын ортаға шақырғым келіп тұр, қымбатты көрермендер. Шақыру керек. Дунайбек Аянхан, қымбатты көрермендер, таң шолпанда. Ендеше қарсы алыңыздар. Негізі Талдықорғанның тумасысың, дегенмен Астанада тұрасыз, иә? Қазіргі таңда Астанада тұрамын, иә. Сондықтан да сіз күтіп алып, шығарып салдық дегенде, иә, тамаша. Жоба аяқталды, керемет жоба, теңдесі жоба. Шамамен қанша уақыт болды? Екі ай уақыт болды. Енді 6000-ға жуық қымбатты көрермендер өтінім келіп түскен екен, оның ішінен 135-тей баланы қатысушыны іріктеп алды финалда. Оның ішінен негізгі құрамға 25 адам ғана түсті. 25 адам түсті. Қосалық құрамда 25 бала болды. Проекттің барысында олар ауысып келіп отырды. Кім проектке дайын емес, кім өзін жаман көрсетіп қалды, соларды ауыстырып, қайтадан орнына басқа балдарға келіп отырды. Қосалық құрамнан? Қосалық құрамнан. 25 бала основа болды, 25 бала резервте болды. Енді басынан бастайық, Дунайбек. Елордадасың. Бұл жоба туралы естідіңіз. Содан кейін қалай қатысамын деуге шешімді қалай қабылдадыңыз негізінен? Инстаграмнан көрдім, реклама ретінде маған келді. Сосын менде өзім негізі кәсіби футбол ойнағам. Сосын аяқтағаннан кейін осыны мен өзіме шанс, возможность ретінде көргендіктен қайтадан көргім келді. Ол жерде Самат Смахов, Давид Лориан аттары жазылғандықтан мен ол жерге, ол проектке уже басынан бастап сендім. Сосын сол проектке баруға шешім қабылдадым. Сенімді жоба екен. Сенімді жоба екеніне көріп. Ал өзіңіз негізі қанша жыл футболмен айналыстыңыз? Не үшін аяқтадыңыз деген де? 11 жасымнан бастаған футболды. Көкшетау қаласында ОЖ-75 футбол клубында ойнағам. Сосын 2020-21 сезонда сол жылы аяқтадым. Мен негізі аяқтаған кезде отбасы құрам деп аяқтадым футболды. Құрдыңыз ба? Отбасы құрдым. Түсінікті, тамаша. Енді көрдіңіз бе, қолдаушыларыңыз бар, отбасыңыз, сондықтан да мына жобаның финалына дейін жеттіңіз. Енді осы жоба туралы айтып беріңіз. Екі ай Талғарда оқу жаттығу базасында болдыңыздар. Екі ай бойы кәдімгідей енді Қазспорт арнасынан күнделікті көріп отырмыз. Күнделікті 15 минуттық бағдарлама шығады сіздердің тыныс тіршіліктеріңіз туралы. Сенбі күні 40 минуттық бағдарлама шығатын осы турасында. Енді бұл жерде бір жағынан шоу ғой, енді шоудың форматы, реалити шоу. Қиын болған жоқ па футболмен медианы былай қалай айтсақ болады тоғыстыру? Қазақстан ұлттық құрамасының базасында болдық. Сол үшін рахмет, өте керемет жағдайлар жасалған футболистерге. Және басында рас айтсақ, камерадан қорқып, ыңғайсыздану болды. Содан кейін уже арайте 2 апта өткеннен кейін уже үйренісе бастадық. Уже балалар камераға ашық, өзінің ойын жеткізе алатын болды, ашық ойнай алатын болды. Басында үйренісе алмадық, сосын үйреніп кеттік. Енді үйреніп кеткеніңіз көрініп тұр, қазір қараңыз, қандай сұхбат беріп отыр қымбатты көрермендер, таңшолпанның көрермендері үшін. Базада қателеспесем, ұялы телефондарыңызды алып қойды. Мүлдем. Енді қазір смартфонмен өміріміз етене байланысты ғой. Бір қиындық туған жоқ па? Қанша уақыт қиналдыңыздар дейші бастапқыда? Бастапқыда бір айдай қиналдық. Рас айтайын, бір айдай қиналдық. Бастапқыда 3 күн бізде телефон қолымызда болды. Балалар бір-бірімен сөйлеспеді, бір-бірімен таныса алмадық. Сосын қалай телефонды алып қойды. Мен негізі ойлаймын, телефонды алып қойғаны өте дұрыс болды. И балалар бір-бірімен сөйлесіп, араласып, жақын араласып, бір-бірін түсінісе бастады деп ойлаймын. Түсінікті. Енді одан бөлек қандай ережелер болды сіздер сақтау керек? Мүлдем ешкімге айтпау керек, іштегі мәліметті, ақпаратты деген секілді. Иә, ата-аналарымызға сөйлесуге уақыт беретін. Сол кезде ешқандай информацияны айтпаймыз. Кім келіп жатыр, кім кетіп жатыр, барлығын шоу ретінде, реалити шоу болғандықтан барлығын выпускардан көретін болды. Енді жаңа өзіңіз айтқандай, қазақстандық аңыздар ғой, Самат Смахов, Давид Лория, солар болды, жаттықтырушылар болды, Талғат Байсуфинов болды. Енді осы тұрғыда айта өтсеңіздер, мұндай аңыз тұлғалармен жұмыс істеу оңай болған жоқ па? Мұндай аңыз тұлғалармен жұмыс істеу өте оңай болды деп айтсам болады.
Ол кісілер сізден олар психология жағынан да қалай сіз тұрасыз, жүресіз, сөйлейсіз. Содан ақ ол кісілер сіз қаншалықты дайын екеніңізді ол кісілер біліп отырады. Сондықтан оңай болды ол кісілермен жұмыс жасау. Ол кісілер керек кезде өздерінің ақылдарын айтады, керек кезде сізді басады, сондай болды. Оңай болды, өте оңай болды ол кісілермен жұмыс жасау. Енді одан бөлек әлемдік деңгейдегі аңыз футболшылар да келді. Мысалы, кешегі финалдық матчқа Жеңіс футбол клубымен өткен Челсидің аңызы, Франция құрамасының аңызы Клод Макелле келді. Енді көріп өстік қой негізі ол футболшыларды. Былай тілдесудің мүмкіндігі туды ма кеше? Тілдесе алмадық, ол кезде матчта эмоция көп болғандықтан, ол кісіге басында біз қобалжу болды, ол кісі келетін естіген кезде, одан кейін матчтан кейін Жеңіс командасын ұтқаннан кейін эмоция болғандықтан ол кісіге көп внимание аудармадық. Ол кісі екінші қатарды қалып қойды. Енді финал туралы айтайықшы. Жеңіс футбол клубымен бірінші лигада, қателеспесем, Жеңіс футбол клубымен ойнадыңыздар. Есеп тең де тең, 2-2 дегенмен мен ойымша көрерменге ұнайды сөзсіз пенальти. Ал футболшыларға кәдімгідей сын, эмоция, психологиялық тұрғыдан пенальти бұл. Бір жағынан қараса лотерея ғой негізінен. Сынып қалған жоқсыздар ма? Жоқ, біз пенальтиге дайын болдық деп айтсақ болады. Барлық балдар матчтың алдына шыққан кезде олардың көз қарасына қарағанда мен уже түсіндім балдар дайын екенін бүгін ойынға. Өздері түсініп тұр, қандай ойын екенін, қандай жауапкершілік екенін түсініп тұрғандықтан мен уже білдім ол балдар дайын екенін. Барлық қандай исход болсын матчта, олар барлығына дайын болатынын түсіндім. Енді қараңыздаршы, 2-2 болды, жеңіске жеттіңіздер пенальти арқылы. Оған дейін де халықаралық деңгейдегі де бір матч болды, қателеспесем. Дордой командасы. Иә, Дордой командасымен мысалы. Ол жерде де енді жаттығудан бөлек матчтар болды. Осы ретте Супербол командасының қатысушыларының өзін мысалы өзара қалай айтсақ болады, бір-бірін түсіну деңгейі қаншалықты өсті осы 2 айда? Мысалы, алаңда бір-бірін түсіну деңгейі. Бірінші күнмен соңғы күнмен салыстырғанда өте қатты қарқынды деңгейде өсті деп айтсам болады. Бірінші күнгі тренировкалар мен соңғы күнгі жаттығулар салыстырғанда ол айтарлықтай нәтиже бар деп ойлаймын. Енді міне дәл қазір сол кешегі матчтан бейне үзік беріп жатырмыз, қымбатты көрермендер. Эмоция өте жоғары деңгейде болды менің ойымша, себебі жанкүйерлерде өте көп болды бұл матчта. Қараңыздар. Енді негізінен бұл менің ойымша теңдессіз жоба. Супербол басты мақсаты сіз секілді мысалы мансабын аяқтаған командалар бар, ойыншылар бар. Одан бөлек өз-өзінің кезінде көрсетпеген талантты ойыншылар бар. Сондай жігіттер мен қыздар еліміздің түкпір-түкпірінен жігіттер жиналды ғой негізінен. Енді осы ретте басты мақсат отандық және шетелдік клубтардың скауттарының көзіне көріну. Осы ретте сіздің де бағыңыз жанды, біздің Мақтарал футбол клубына шақырту алдыңыз. Қалай болды бұл шақырту? Қалай жеткізді сізге? Талғат Маруанұлы Байсуфинов ағамыз келіп, бізге центральный стадионда болған кезде бізге ойынымызды көрді, бізге мотивация беріп кетті, бізге өзінің тәжірибесімен бөлісіп кетті десек болады. Содан кейін, сол матчтан кейін ол кісі мені көрген, ол кісі ұнатқан, сосын қазір осы проект біткеннен кейін, финалдық ойыннан кейін ол кісі мені қазір Мақтаралға шақырып жатыр. О, тамаша, құттықтаймыз. Енді кәсіби мансабыңызды отбасы үшін аяқтаған жоқсыз, уақытша тоқтата тұрдыңыз деп есептеге, уақытша тоқтата тұрдың. Супербол жобасы арқылы Мақтарал футбол клубына қайта қабылдандыңыз. Сондықтан да менің ойымша бұл керемет дүние, жобаның нәтиже бергені деп ойлаймын. Одан бөлек Ақтөбе футбол клубына шақырту алды жігіттер, Ақсу футбол клубына шақырту алды. Енді өзге жігіттердің сағы сынбайды деген ойдамыз, енді жақын арада тағы да шақырту алып қалу мүмкін. Я осы ретте бір-біріне тілекші ма жігіттер? Әрине, және біз және шығарып салған өзінде балдарды, барлық балдарда көз жас көрдім. Олар шынайы 2 айда бір отбасы болғанымыздың дәлелі деп ойлаймын. Олар шығарып салуға қимай, сағыну сезім, жаңағының өзінде сондай сезімдер болады. Балдар шығарып салғанда. Енді білмеймін, бұл менің жеке пікірім, және де Инстаграм әлеуметтік желісінде пікір жазған көрермендер, футбол сүйер қауымның өздері айтты. Супербол
дайын тұрған бір команда ғой. Неліктен бірінші лигадан бастап чемпионатқа қосып жібермеске дейді. Енді осы ретте қалай ойлайсың бұл идеяға? Бұл негізі Суперболдың өзінің идеясы болғандықтан, олар сол балдарды жинап, кәсіби футболға жіберу болғандықтан, олардың өздерінің ұстанатын ұстанымдары бар деп ойлаймын. Супербол команда. Идеяның авторында өзінің ұстанымы бар деп ойлаймын. Түсінікті. Енді нәтижесін берді, жігіттерді құттықтаймыз. Одан кейін келесі жылы тағы да болғаны қалайсыз ба, мысалы, осы жобаның? Өзіңіз секілді, мысалы, 6000 өтінім түскен екен. Ол жігіттердің тағы да бақсын айтын мүмкіндігі бар ғой негізі. Әрине, осы жобаның авторы Алан Прудневқа, Самас Маховқа, Дайтуаре барына рахмет айтамыз. Осындай мүмкіндік бізге бергеніне. Және де, әрине, келесі жылы болғаны қалаймыз. Осынша қаншама балдар, мысалға, қазіргі уақыттың өзінде кейбір достар маған жазады, біз білмей қалдық, үлгермей қалдық деген сияқты. Сондықтан егер бұның жалғасын тапса, өте жақсы идея деп ойлаймын тағы да. Жоқ, расымен де резонанс тудырған үлкен жоба болды. Қазақстан телерадио корпорациясы, оның ішінде Қазспорт арнасы көрсетті бұл жобаны. Күнделікті 2 ай бойы күнделігінде шығып отыр. Сондықтан да менің ойымша, бізде талантты спортшылар жеткілікті. Жай ғана көрсету керек. Бір бағы мен бабы қатар жүрмей қалады ғой, қатар шаппай қалады ғой кей кезде. Сондықтан да мен ойымша, келесі маусым болып жатқан жағдайда міндет түрде қымбатты спортшылар, қымбатты болашақ жұлдыздар қатысыңыздар міндетті түрде. Ал сізге көп рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге тағы да құттықтаймыз. Мақтарал футбол клубының сапына қосылуыңызбен. Қымбатты көрермендер, Супербол жобасына қатысушысы Дунайбек Аянхан бүгін бізде қонақта болды. Көп рахмет. Көп рахмет. Ал енді қымбатты көрермендер, бағдарламамыз сәлден соң жалғасады. Алыстамаңыздар.